Сандықта ауданда 18 адам коронавирустан ем алып жатыр. Оның екеуі ауыр халде. Науқастардың көпшілігі вакцина алмаған азаматтар. Первоначально хотелось бы сказать, что процент лиц... Екпе алғаннан кейін қауіпті індеттен ауырғандардың саны өте төмен екенін айтқым келеді. Оларды ауыру көп жағдайда жеңіл формада өтеді. Себебі вакцинация вирустардың өршуіне жол бермейді. Ол мықты және ұжымдық иммунитет қалыптастырады. Бүгінгі күні ауданда коронавируспен ауырғандарға арналған 20 орындық инфекциялық бөлімше жұмыс істейді. Мне 75 лет. Менің жасым 75-те. Жағдайым нашарлап ауырып қалдым. Барлық емшараларды қабылдадым. Көмектескен жандарға өте ризамын. Менің ойымша, әр азамат вакцина алуы керек. Мамандардың айтуынша, вирустың таралуын азайту үшін халық 100% вакцина алуы шарт. Тілек Қайыржан, Айгерім Бегенова, Фархат Есмағамбетов, Көкші ақпарат.